Ирактың батысындағы Рамади қаласында ишим ланкестердің шабуылынан 503 адам қаза болды. Ажал құшқандардың дені әйелдер мен балалар. Көші-қон бойынша халықаралық ұйымның мәліметіне сай, соңғы 2 күнде шаһардан 8000-ға жуық адам кетіп қалған. Айта кетейік, 15 мамырда атышулы ланкестік ұйымының содырлары шаһарды басып алу үшін тағы шабуыл жасады. Қақтығыстардан кейін экстремистер қаланың көптеген өңірін бақылауға алды. Қазір шаһарда билік әскері мен ланкестер арасында қарулы қақтығыстар қарқынды жүріп жатыр.